Еліміздің бастық параттық арнасында жаңалықтар, студияда Жансая Қожахмет, қайырлы таң. Солтүстік Қазақстан облысында 500 адам кәсіпкерлік курсын оқуға кірісті. Бизнес бастау бағдарламасының қатысушылары бір ай бойы тегін білім алып, бизнес жоспарын жүзеге асыра алады. Оларға қайтарымсыз қаржылай қолдау да қарастырылған, өз өмірін өзгертуге бет бұрған Жандарбек Айдарбек Айтмұхамедұлы танысып қайтты. Я не скажу, что я умела шить, но было большое желание. Я занималась скрапбукингом. Оксана Еркова бала күтімімен үйде отырып ақ табыс табады. Олына төсек жабдықтарын жасап жүрген келіншек кенеттен кәсіпкерлікке бет бұрды. Қазір ол ана мен сәбиге арналған жамылға, жастық, қуыршақ, қобдиша секілді бұйымдар тігеді. 2019 год объявлен годом молодежи. 2019 жастар жыл деп жарияланды. Биыл бізге мол мүмкіндіктер ашылып отыр. Менде бастау бизнес туралы естіп, жобаға қатысуға ниет білдірдім. Оқып болған соң дүкен ашқым келеді. Собрали движок. Последние штрихи скоро будем заводить. Якорь ауылының тұрғыны Роман Горбачевта бастау бизнеспен оқып жүр. Жас шығыт көлікті бес саусағындай білет. Бұрын біреуге жұмыс деп жүрген ол енді өз алдына кәсіп ашпақша. Бәрі адамның өзіне байланысты дейді шебер. Брать помощь, пока дают у государства. Мемлекет көмек беріп тұрғанда мүмкіндікті пайдалануға жет. Қазір оқу оқып, көп нәрсені біліп жатырмын. Адам өзін-өзі үнемі дамытып отыру керек. Сонда ғана жетістікке жетуге болады. Қызылжар ауданында бастау бизнес жобасына жазылған жандардың жартысы жастар. Жалпы, биыл мемлекеттік бағдарламамен 1000-дай солтүстік қазақстандық кәсіпкерлік курсынан өтеді. Оған жұмыссыз жүрген кез келген адам қатыса алады. Процессе обучения. Қатысушылар оқу кезінде бизнес жоспар жазат. Барлығын өздері санап, өздері шығарат. Қорқатын ештеңесі жоқ. Құжат жағынан біз көмек көрсетеміз. Бұл ілкімді істің басы ғана. Өз-өзіне сеніп, өмірін өзгертуге талпынған тұрғындар курстан кейін несие алып, бизнес жоспарын жүзеге асыра алады. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Хабар 24. Былтырғы жылы Ертіс өңірінде цифрлық Қазақстан жобасы аясында білім беру үрдістерін автоматтандырудың 10-ға жуық жобасы пилоттық режимде іске қосылған. Биылғы жылы бұл бағыттағы жұмыс жалғасын тауып, мемлекеттік бағдарлама нақты нәтиже берді. Қазіргі уақытта ілкімді жобалардың игілігін аймақтағы мектеп және балабақша ұжымдарымен қатар ата-аналар қауымы да көруде. Тақырыпты Ақмарал Есімханова тарқатады. Былтыр өңірде осында 22 заманауи мұғалімдер бөлмесі ашылған. Енді бума-бума қағаз сынып журналын арқалап жүрген остазды көрмейсіз. Білім беруге қажет бағдарламалар мен құралдардың барлығы біріктірілген және ғаламторда қол жетімді. Нәтижесінде педагогтардың жүктемесі 40%-ке сынып журналына жұмсалатын қаражат 10%-ке азайған. Все эти образовательные ресурсы. Білім беру бағдарламаларының барлығы сандық форматта. Бұл жобаның арқасында ең бастысы уақыт үнемдеп, ғылыми педагогикалық іспен айналысуға көп уақыт жұмсай бастадық. Павлодар облысы білім беру үрдісіне жаңа цифрлық технологияларды енгізудің пилоттық алаңына айналды. Мәселен, электронды балабақша бағдарламасы сәбилерді мектепке дейінгі білім беру мекемесіне ғаламтор арқылы қабылдауға арналған. Бұл жүйе арқылы енгізіре алады, яғни кезекке қоя алады балабақшаға. Екіншіден, яғни қандай балалар немесе тағы да қандай білім беру мекемелерінде орын бар екендігін көруге мүмкіндіктер бар. Бүгінгі күні 16 мыңнан астам тәрбиеленуші, яғни бала кезекке қойылды. Оның ішінде 66 балаға қазіргі таңда орындар бөлінді. Бүгінде бағдарлама қаланың 100 балабақшасы үшін қол жетімді. Бұл жүйеге мемлекеттік мәліметтер базасы енгізілді. Задача как разработчиков. Мақсат ашықтықты қамтамасыз ету, яғни әр ата-ана баласы үшін сапалы білім беру ұйымын таңдай алады. Нәтижесінде балабақшалар арасында адал бәсеке қалыптасады. Ата-аналар қағаз құжаттарды жинап сабылмайды. Бәрі оңай, әрі тиімді. Алдағы уақытта электронды балабақша бағдарламасы облыстағы барлық мектепке дейінгі ұйымдарын қамтымақ. Ал заманауи мұғалімдер бөлмелері өңірдің 350-ден астам мектебінде ашылмақ. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Амельницкий, Хабар 24, Павлодар. Еліміздің бүгінгі ең басты жетістігі тәуелсіздік. Егеменді ел болып қалыптасқан мемлекет қарыштап дамып, аз уақыт ішінде қазақ елін дүниежүзі таныды. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев басқарған 30 жыл ішінде республика өңірлері өркендеп, дамудың даңғыл жолына түсті. Мәселен, Жамбыл облысында тоқырау жылдары тұралап қалған кәсіпорындар жанданып, мемлекеттік бағдарламалардың арқасында ондаған мың өндіріс орындары пайда болды. Нәтижесінде жұмыссыздық 4,9%-ке дейін азайды.
Тәуелсіздік жылдары Жамбыл облысы да өзге өңірлер сияқты күрделі кезеңді бастан кешті. Экономика әлсіз, қолда бар өндірістер мен зауыттар әбден ескіріп, тоқтап қалған кезең. Сол кәсіп орындардың бірі Жамбылдағы қасфосфат өндірісі орны. Зауыт тұралап, мыңдаған адам жұмыссыз қалды. Өндірілген өнім мардымсыз, жалақыны уақытылы төлеуге қаржы жеткіліксіз еді. 2001 жылы біздің өнімді шығару көлемі 10 миллиард теңгенің көлемінде ғана. Ал биыл біз 2019 жылы байқарасақ сол 140 миллиард теңгенің көлемінде шығайын деп отырмыз да. Соны бір байқарасаңыз 14 есе көп. Еңбек өнімділігі биылдың өзінде біз әр жұмысқа шыққанда 20 миллион теңге болайын деп отырмыз. Бұның барлығы әрине мынау көрегендік саясатының арқасында деп ойлаймын. Облыстағы өнеркәсіп саласын дамытуда индустриалды инновациялық даму бағдарламасы басты құралға айналды. Бағдарламаның алғашқы 5 жылдығында 123 миллиардтан астам теңгенің 33 инвестициялық жобасы жүзеге асырылды. Нәтижесінде 5000 жаңа жұмыс орны пайда болды. Бағдарламаның екінші кезеңінде облыста 46 инвест жоба қолға алынған. Еркінбек Солтыбаев 1992-1996 жылдары Жуалы ауданының әкімі болып қызмет атқарған. Өңірдің сол кезеңдегі әлеуметтік экономикалық ахуалы ардагердің әлі есінде. 93 жылдары біздің Сарысу Жуалы ауданының бюджеттері 700 миллион, 600 миллион сондайдың есінде. Ал енді 10-15 есеге көбейді. Ол үйткені мұны кәсіпкерліктер дамыды, кәсіпкерліктің екенін білмейтін сол уақытта жағдай еді. Кәсіпкерлікпен қазір әркім айналысатын болды, салығын уақытын төлейтін болды, елдің сауаттылығы артты. Қазір аймақта шағын және орта кәсіпкерлік қарқынды дамып келеді. 1998 жылдары облыста небәрі 13 мыңнан астам кәсіпкерлік нысандары тіркеліп, онда 5-9 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Ал қазір нақты жұмыс істеп тұрған кәсіпкерлік субъектілерінің саны 63 мыңнан асты. Бұл кәсіпорындарда өндірілген өнім құны 321 миллиардтан асып отыр. Әне мойындаған ел болдық. Қазақстанды елдің бәрі білетін болды. 50 елді қатарына қосылдық. Енді 30 елдің қатарына қосылған жұмыс істеп жатырмыз. Құдай қаласа одан болады ғой деп ойлаймын. Облыста соңғы 15 жылда білім беру саласын қаржыландыру 10 есеге өсті. Өңірде 1998 жылдан бүгінгі күнге дейін 87 денсаулық сақтау мекемесі, 96 мектеп, 50 балабақша жаңадан тұрғызылды. 1000 шақырымға жуық газ, 2000 шақырымдай су құбырлары жүргізіліп, халықтың қолайлы өмір сүруіне жағдай жасалды. Ал тұрғындардың өмір сүру ұзақтығы 65 жастан 78 жасқа дейін ұлғайып отыр. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Жамбыл облысы, Хабар 24. Елбасының тарихи шешімі нағыз кемеңгерлік дейді Сыр өңіріндегі ғалымдар мен азаматтық қоғам өкілдері. Олар тұңғыш президентіміздің тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан бастап елімізді өркениет көшіне қосу жолында сіңірген еңбегін жоғары бағалап отыр. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарындағы Қазақстан халқына арнаған жолдауында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев менің ең үлкен арманым Қазақстанды әлемдік өркениеттің бұйдасы тұсына жеткізу деген болатын. Бүгінде қарап отырсақ, Қазақстан дүние жүзіндегі дамыған 50 елдің қатарына енді. Ендеше жаңағы алғашқы жылдардағы айтқан елбасымыз өзінің арманына жетті деген сөз. Азат ойлы азаматтары бар мемлекет құра білдік. Оның бір дәлелі қоғамдық сектордың, азаматтық сектордың дамуы. Елбасымыз айтқандай, дамыған азаматтық қоғам мықты Қазақстан деп осы секторге әрдайым өзінің қолдауын көрсетіп отырды. Кеше біз әріптестерімізмен кездесіп, өткен күнге көз салып, еске алып, қиындықтарымызды еске алып, бүгінгі күнгі жетістіктерімізге қуанып, әрине елбасымызға көп алғысымызды айттық. Астана елбасының өз туындысы, елорданың бас архитекторы да тұңғыш президенттің өзі. Сондықтан елорданың атауын Нұрсұлтан деп өзгерту өте дұрыс шешім. Бұны біз де қолдаймыз, дейді Түркістан өңірінің халқы. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Мереке. Астана қаласының бас архитекторының өзі Нұрсұлтан Назарбаев. Сол Нұрсұлтан атауын беруінің өзі өте орынды. Өйткені еңбек сол кісінікі. Қолдаймыз халық ретінде.
Тәуелсіз Қазақстанымыздың тұғырын қалаған елбасымыздың есімін Астана қаласына беруін қолдаймын өз тарапымнан. Мына бізді дүние жүзіне паш еткен, тәуелсіз Қазақстан екенімізді танытқан елбасымызға өте ризамыз. Елордамыз Астана қаласының атауын Нұрсұлтан Әбішұлының атымен Нұрсұлтан деп өзгертуге Түркістан қаласының жастары тек қана қолдау білдіреміз. Өйткені Нұрсұлтан Әбішұлы өзі осы Астана қаласын, өз іргетасын өзі қалаған. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлының еңбегі, ерен еңбегі одан да үлкен мәртебеге ие. Ертіс өңірінің жастары да елордамыз Астана қаласының атауын Нұрсұлтан деп өзгертуді дұрыс деп санайды. Жас буын өкілдерінің пікірінше, Еуразия кіндігіндегі шаһарға елбасының есімін беру уақыт күттірмейтініз. Себебі еліміздің тұңғыш президентінің ерен еңбегінің арқасында отанымыз әлем елдерімен иық тірестіріп жер жаһанға танылды. Ал жастар қауымы сапалы білім мен саналы тәрбие алып, кез келген салада бәсекеге қабілетті білікті маман болу мүмкіндігіне ие. Жастар осының барлығы елбасының арқасында қол жеткен игілік деп біледі. Бүгінгі күнде не бар, соның барлығын, былайша айтқанда, жоқтан бар етіп, нөлден құру керек болды. Сондықтан елбасының атының болғаны құптарлық оқиға. Және де бұл әлем картасында, жалпы Қазақстан картасын жаңа атау пайда болды. Елге жалпы тың серпіліс береді деп ойлаймын. Және де өскелең ұрпаққа, жастарға елбасының өз өмірі, және де жасаған барлық қазақ халқы үшін жасаған барлық еңбектері бұл біз үшін үлкен үлгі. Астана қаласын Нұрсұлтан есіміне аударғаны өте жақсы деп ойлаймыз, және жастардың ойлары да өте жақсы. Себебі ең бастысы ол біздің елбасымыздың және де бізге сіңірген еңбектері өте зор, және де біз сол осы елбасымыздың арқасында бейбітшілікте өмір сүріп жатқанымызға осы 28 жылдай болды, және ол өте үлкен бақыт деп ойлаймын. Сол себепті де біз осы ұсынысты қабылдаймыз. Қазақстанның тұңғыш президентінің есімін бас қалаға беру елдің бейбітшіл ұстанымын айшықтай түседі дейді қостанайлықтар. Ұлт көшбасшысы өзіне жүктелген тарихи миссияны қалтқысыз орындады. Қазақстан егемендігін алып, туын тігіп, іргесін бекітіп қана қойған жоқ. Әлем жұртшылығы таныған тұлғалы мемлекетке айналды. Әлемнің картасында жаңа қала пайда болды. Ол біздің мәртебеміз, беделімізді көтеретін Нұрсұлтан деген жаңа қала пайда болып отыр. Неліктен біз сол кісінің есімін Астанамыздың атына бере отырып, Қазақстанды онан сайын гүлдендіре алмасқа. Әрине, бұл мемлекетіміздің іргетасын қалап, бұғанасын қатайтуда еңбек сіңірген президенттердің жаңағы шаһарға есімін беру, бұл әлемде бар дүние. Бір адам ақында бола алады, архитекторда бола алады, басшыда бола алады деген сияқты ғалымда бола алады. Осы біздің Нұрсұлтан Әбішев Назарбаевта. Ол кісінің тағы бір ерекшелігі жүрегі үпілі ел деп, қазағым деп, және ауылым деп, сол Астана деп үпілейді. Нұрсұлтан Назарбаев тұтас түркі әлемінің ақсақалы. Ол өте қиын әрі маңызды шешім қабылдады. Түркия Республикасының 11-ші президенті Абдуллах Гүл Хабар 24 арнасынан берген арнайы сұхбаты барысында осылай деді. Тілшіміз Меруерт Қанағат тарқатып айтсын. 2007-2014 жылдар аралығында Түркия президенті болған Абдуллах Гүл мен елбасы Нұрсұлтан Назарбаев арасындағы жылы қарым-қатынас баршамызға мәлім. Осы кезеңде бауырлас екі елдің байланысы тереңде түсіп, қосбасшының ресми сапарлары жиі болуымен ерекшеленді. Олардың арасындағы достық Абдуллах Гүлдің президенттік қызметінен кеткеннен кейін де жалғасын тапты. Гүл мырза Қазақ елінде ұйымдастырылған халықаралық жиындарға қатысып отырған. Нұрсұлтан Әбішұлының тарихи шешімі Қазақ елін ғана емес, түркі әлемінде толғандырды. Түркияның белді саясаткерлерінің қатарында Абдуллах Гүл мырза да еліміздегі өзгерістерге орай өз пікірін білдірді. Нұрсұлтан Назарбаевтың көкейіндегі Қазақстан тек материалдық тұрғыдан бай, әдемі қалалары, әдемі жолдары бар ел емес, демократиялық құқықтық заңдары үстем, еркін нарық ережесімен жүретін, жетістігі толысы жаңа белестерге жетелейтін мемлекет еді. Осы мақсатқа жету үшін тұңғыш президент ретінде 30 жыл тынбай еңбек етті. 10 мыңдаған қазақ жасының шығыс пен батыстың алдыңғы қатарлы оқу орындарында білім алуына мүмкіндік берді. Қазақстанның дұрыс бағытта дамуын жалғастыра беру үшін жаңа буынға ізбасарларына билікті берді. Абдуллах Гүлдің айтуынша жаңа басшы ретінде тағайындалған Қасым Жомарт Тоқаев осы сенімге лайықты. Бұл өте маңызды. Базылары
Кейбір көшбасшылар өз бақылауында ұстап отыратын адамдарды ізбасар ретінде тағайындайды. Бұл жағдайда биліктің алмасуы іс жүзінде жүзеге аспаған болады. Ал Қазақстан жағдайында биліктің іс жүзінде асқандығы көрініп тұр. Мен де өз басым Қасым Жомарт Тоқаевты жақсы танимын әрі құрметтеймін. Қазақстан Нұрсұлтан Назарбаев мұрат еткен елге айналады деген сенімдемін. Қазірде әлемде дамыған 50 елдің қатарында. Мұнымен үздік 30-тықтың қатарында енуі де алыс емес. Түрк әлеміндегі ынтымақтасты үрдісінде Нұрсұлтан Назарбаевтың маңызы зор. Абдуллах Гүлдің баяндауынша елбасы түбір түркі жұртының ертеңін баянды етуге бақталған бір қатар жұмыстарды жүзеге асырды. Бүтін қазақ кеншілеріне, ені нәсілдері... Құрметті Назарбаев, қазақ жастарында түрк әлемі санасын қалыптастырды. Сондай-ақ елбасы екеуміздің бастамамызбен түркі кеңесі құрылды. Туыс халықтардың ғылыми қауымдастығының ғылым мен білімнің дамуына жағдай жасау үшін түркі академиясының негізі қаланды. Түбі бір түркі жұртына елеулі үлес үшін елбасыны түрк әлемінің дана ақсақал деп атадық. Айта кеткен жөн, түрік елінің 11-ші президенті бірнеше жылдан бері телеарналарға арнайы сұхбат беруден бас тартқан болатын. Оның өзіндік себептері бар. Алайда Гүлмірза біздің өтінішімізді жерге тастамады. Бұл да бір Қазақстанға деген құрметтің белгісі. Меруерт Қанағат, Хабар 24, Түркия, Анкарада. Егер үйіңізде ескі кітап болса, одан құтылуға асықпаңыз. Өйткені бір күні оның бағасы сіз ойлағаннан да қымбат боп шыға келуі мүмкін. Сарапшылардың пікірінше, бүгінде антиквариат жинаудың пайдасы алтын жинаудан да кем түспейді. Ұлттық кітапхана қорындағы ең кішкентай кітап сахнаның көлемімен бірдей. Бірақ бұл кітапты кімнің қашан әкеліп өткізгені белгісіз. 18-19 ғасырға жататын бұл қолжазба Құран Кәрім. Бұл қолжазбаның көлемі 1 сантиметрде 1.5 сантиметр. Өзі кіпшкентай, ол көбінесе тұмар ретінде тасыйтын. Мінекі осында е, және де осында күміс қорабына салынған. Қорабына жерде замочығы болған, бірақ ол өзі біздің заманымызға дейін жетпеген болатын. Және де үстінде алтынмен жалатылған болатын күміс, бұл қарап тұрсаңыз да. Жыл өткен сайын әлем ғалымдарының назарын өзіне аударып отырған мына қолжазбаның салмағы 7 келі. Бұханың терісімен қапталып, өте сапалы қағазға жазылған бұл жалғыз түпнұсқа ұлт құндылығы. Алдымыздағы қолжазба бұл Фердауси Парсы ақынның Шахнама деген шығарманың ортағасылық түркі тіліне аударылған немесе Шағатай тіліне аударылған нұсқа. Бұл қолжазба 18-ші ғасырдың басында жазылған болатын. Ахмет Байтұрсынов, Мағжан Жұмабаев, Ыбырай Алтынсаринның сирек кездесетін қолжазбаларын сақтап келе жатқан Қазақстанның ұлттық кітап палатасында да мұндай қолжазбалар жетерлік. Ең бастысы оларды дұрыс сақтай білу, дейді мамандар. 18-20 градустың арасында сақталу керек. Жарықтығы ол біз әрбір баспа өнімдерін кейде сұраныстарға алған кезде өте жарыққа шығаруымызға да болмайды. Баспа мұрағаттың өзінде сақталып тұрған кездің өзінде де терезелері, есіктері күннің сәулесін түсіруімізге болмайды. Сирек кітаптар мен қолжазбалар коллекционерлердің ең ұтымды табысы. Мысалы, 18-ші ғасырда Құранның қолжазбасы 25 миллион теңгеге бағаланады. Бірақ бірегей жазбалар қатаң мемлекеттік бақылауда. Сондықтан еліміздің қорында сақталып жатқан әрбір кітап баға жетпес қазына. Алуа Маханбет, Валентин Лобанов, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан. Шығыс Қазақстан облысында алдағы жаз айларында ұлы бабалар ізімен атты экспедиция жолға шығады. Оның құрамында әдебиеттанушы ғалымдар, этнографтар, зерттеуші журналистер бар. Арнайы топ қазақ тарихында өшпес із қалдырған билер мен батырлардың, ақындардың туып өскен жерлерін аралап, тың деректер жинаумен айналысады. Бұл туралы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Жарма ауданында өткен ғылыми практикалық конференциясында мәлім болды. Басқосуда Тәуке ханның тұсында ерлігі мен шешендігімен көзге түскен нардаусты Нарымбай би, оның баласы Қытайға тұңғыш барған қазақ елшілерінің бірі Қудаусты Құттыбай жөнінде терең әңгімелер қозғалды. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар.